Европа лигасының кі тобында Астана футбол клубы екінші турдан кейін көш бастады. Олардың еншісінде 4 ұпай бар. Елордалықтар кеше Францияның Ренін қабылдап 2-0 есебімен жеңіске жетті. Алаң иелерінің сапынан Бактиер Зейнуддинов пен Марин Томасов гол соқты. Осы топтағы Яблонец және Киевтің Динамосы арасындағы матч 2-2 есебімен тең аяқталды. Ойын соңындағы баспасөз мәслихатында сөз алған бапкерлердің көңіл-күйлері әртүрлі болғаны белгілі. Бабаянның езуінен күлкі төгілсе, Сабри Лямуши қабағынан қар жауды. Женіске жеткен команда жаттықтырушысының сөзді бірден алғыс айтудан бастады. Жігіттерге дән ризамын. Барын салды. Ешкім аянып қалған жоқ. Нәтижесін көріп отырсыздар. Рас, матч соңына таман ойыншыларым шаршап қалды. Ол түсінікті ғой. Қазақстан біріншілігінде мұндай деңгейлі ойын аз. Бізде бір кемшілік бар. Себебін тапқан кезде жағдай түзеледі. Қазір жолдың алыстығын желеу етуге болады. Мүмкіндіктерді мүлт жібердік. Пас асыруда да қателіктер кетті. Астана келесі кезеңге жақын тұр. Біздер де әлеуметтіміз.